Қазақстанда еңбекпен қанау мақсатындағы адам саудасының көрсеткіші жынысты қанау бағытындағы адам саудасынан да асып түскен. Бұл туралы бүгін президент жанындағы адам құқықтары жөніндегі комиссияның адам саудасына қарсы іс-қимыл саласындағы адам құқықтарын қорғаудың өзекті проблемалары туралы баяндамасында айтылды. Бас прокуратураның ақпаратына сәйкес 2012 жылы адам саудасымен байланысты 267 қылмыс тіркелсе, 2013 жылы 350, 2014 жылы 262 қылмыстық іс қозғалған. Ал соңғы 10 жылда 1159 азамат адам саудасының құрбаны болған. Бұл мәліметтер аталған қылмыс түрінің Қазақстанда да етек жая бастағандығын айғақтайды. Сонымен қатар адам саудасының әрбір жетінші құрбаны кәмелетке толмаған қыз бала екендігі анықталған. Адам құқығы адамзат қоғамындағы ең қастерлі қазына, баға жетпес құндылық. Арнайы баяндама адам саудасы құрбандарының құқықтарын халықаралық стандарттарға сәйкес қорғаудың нақты жолдары, ұлттық заңнаманы одан әрі жетілдіруді